Ғашық болғым келмейді, қорқынышты. Махаббаттың себебі өрті күшті. Сағыныштың теңізі тербегенде, маза бермес жүрекке толқын ішкі. Ғашық болғым келмейді, түсін мені. Қасірет те аз емес ішімдегі. Өңімдегі мұң қайғым болғаныңша, бақытым боп жүре бер түсімдегі. Ғашық болғым келмейді, бауыр басқым. Сезім жайлы білмейтін қазір жаспын. Мен көп лирикалық жанрдағы немесе махаббат тематикасындағы өлеңдер оқимын және жаттаймын, алайда оларды оқуға менің эмоциям соншалықты жетіспейді, себебі қазір сабақ оқу керек және де ондай артық нәрселермен айналысуға қазір уақыт жоқ. Көптеген сұрақтар келеді: саған лирикалық жанрдағы өлеңдерді оқу кішкене жарасатындай деп. Сол сұрақтарға айтарым: лирикалық жанрдағы өлеңдерді оқып, уақыты келгенде бастаймын. Сол себепті қазір патриоттық өлеңдер немесе адамның көңіл күйіне байланысты өлеңдерді ғана шығаруға тырысамын. Осы видеоның астына Инстаграмда екі өлең шығарғанмын, яғни мен оқып өзге ақындардың өлеңдерін, болашақта өз өлеңдерімді де шығарамын деген ойдамын. Сол себепті тіркеліңіздер, кіріңіздер, көріңіздер.